Аянат, қалайсың? Керемет, жақсымын. Тамаша. Қағанат деген не екен жалпы? Қағанат ол одақ, қазақ руханиятының қалқаны. Тамаша. Қағанаттың өткен бір жылына көңілің тола ма және беретін бағаң қандай? Негізі біз көп нәрсе істей алатын едік осы жылы. 10-нан 8. Мен Семей жұтылып қалғанымызға өкінемін, болды. Демек, сенің ойыңша, Қағанат өзінің барлық потенциалын көрсете алған жоқ, иә? Көрсете алған жоқ биыл. Тамаша. Ол олқылықтың орнын қалай толтырамыз келесі жылы? Келесі жылы қатаң тәртіп, дисциплина сонымен. Тамаша. Қағанаттың 2.0 нұсқасын қалай елестетесің? Қағанаттың 2.0 нұсқасы интеллигенция.